Азық-түлік бағасы аспандап тұр. Дүкен жағалаған жұртшылық осылай деп дабыл қағуда. Әсіресе күнделікті тұтынатын картоп, сәбіз, күнбағыс майы секілді өнімдердің бағасы қымбаттап барады. Бұлардың өз елімізде өндірілетінін ескерсе, халықтың дүрлігуі заңдылық. Бұл мәселе бүгін аймақ басшысының төрағалығымен өткен кеңесте қаралды. Күн тәртібінде көмір бағасын тұрақтандыру да қаралды. Жыл басынан бер шарықтаған азық-түлік бағасы халықтың қалтасын қағып жатыр, ал күн сайын құбылатын бағаны бақылауда ұстауға жауаптылардың шамасы жетпей жатыр. Қысқасы, азық-түлік бағасына әсер ететін фактор өте көп, сондықтан мәселен кешенді түрде қарастырған абзал. Мамандардың пікірі осыған саяды. Ал аймақ басшысы ауыл шаруашылығы басқармасының жұмысын сынға алып, аудан әкімдерімен тиісті байланыстың жоқ екенін алға тартты. Алгоритміңіз қағаз беруге болмайды, оның нақтысы әр ауданмен жұмыс істеу керек. Қай аудан осын жасамайды, Нұржан Молдиярдың алдына алып келу керек. Егер ол Нұржан Молдиярдың айтқанын тыңдамаса, онда маған айту керек. Міне, сіз тапсырма бердіңіз, мынандай аудан орындамайды деп. Одан кейін сол ауданның әкімімен жұмыс істеу керек. Енді міне, біз енді өзіміз қамтымыз жоқ қой бірінші кезекте. Қылышын сүйретіп қыс мезгілі де жақындап келеді. Негізінен Жамбыл өңірінде қыс қатты болмағанымен әр мезгілдің өзіне тән ерекшелігі мен жауапкершілігі болатынын ұмытуға болмас. Бұл ретте әсіресе күз мезгілінде артылар жауапкершілік мол. Қыс санаңды жас сайла дегендей, тұрғындар үшін қыс мезгілінде мардымды дайындық керек ақ. Әсіресе облыс орталығынан Шалғай ауылдардағы сонымен қатар бүгінге дейін көгілдір отын әлі де жете қоймаған елді мекендердегі дайындықтың жайы ойлантпай қоймайды. Қыстың қысыл таяң шағына тап болмас үшін де осы бастан дайындықтың күшейтілгені жөн. Жалпы бүгінгі таңда 92.8% толық қанды бізге облысқа жеткізілді. Енді мынау өткенгі жиында мен айтып кеткен болатын Бердібек Башбекович. Бізде былтырғы жылы мынау сыртқа шығарылған көмірдің көлемі 26 мыңды құраған болса, өткен жылдың маусымында. Биылғы жыл басынан бері бізде 32.3 мың тонна, яғни жаңағы еден шекарадан өтіп кеткен. Енді ол департаменттің бүгінгі таңда біз және де шекара қызметімен бірлесіп жұмыстарды жасап жатырмыз. Қазіргі таңда мына қолданыстағы заңнамаға сәйкес біз қандай да бір шектеу қойылмайтынымызға көз жетіп отыр. Қамданған қапы қалмайды дейді. Расында да ертеңге бүгіннен қамданбасақ, онда мәселенің де шешімін табу қиындай түседі. Сондықтан да арқаны кеңге салғаннан гөрі нақты әрекетке көшкеннің ешқандай сөкеттігі жоқ. Әдетте қысы қатты болмайтын өңірде биыл қыс өзгеше болады деген де сөз бар. Бірақ жергілікті билік тұрғындар көмірмен қамтамасыз ету мақсатында тиісті жұмыстар атқарылып жатқанын айтып отыр. Қайрат Бақтиярұлы, Ернар Сатыбалды, 7/7 News.